Ей, йоу, барлықтарыңызға сәлем, Roblox сүйер қауым. Бүгін біз дейтін, иә, атын ұмытып қалдым, осындай ойын ойнайтын боламыз. Бүгін, ё-моё, сіздерге білемін, Roblox ұнайды. Йо, мынаны қараңыздар, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, ема. Деп түсіреді деп ойлайсыңдар ма? Кетіңдер бар. Так, достар, бүгін мен Roblox ойнап көруді шештім. Мынау менің адамым. Мен адамым басында төрт бұрыш болды, бірақ мен оны осындай GTA стиліне ауыстырып қойдым. Өйткені, ей, өйткені маған мынандай Майнкрафт төрт бұрыш бас ұнаған жоқ. Сондықтан осындай қылып жасап қойдым. Мен мына жерде қараңыздар, мен түсінгенім бойынша мынау менің үйім. И мен мынандай заттар әкеліп қойдым, короче, ақшам жеткенін бәрін ана жақтан алып мына жерге қойдым. Және бұлардан маған көптеген ақша түсіп жатыр. Қараңыздар, көптеген ақша түсті. Мен оны алдым, мен мына жерде 2500 долларым бар. Енді біз бұған не істейміз деп ойласаңыздар, біз бұларға қараңыздар. Мен мысалға мыңға мынаны өйстіп алып кетеді екенмін. И үйіме кіргізеді екенмін, и ол маған одан да көп ақша түсіріп отырады. Қараңыздар, және менің мына жақтағы ақшам одан бетер көбейе бастайды екен. Сол секілді мен мынаны аламын, мынаны аламын, жеткен бәрін аламын. Қараңыздар, 500 доллар, менде 294 доллар, маған мынау жетпейді, сондықтан мен оны ала алмаймын. Солай солай мен ақшамды көбейтіп, осылай мен ойнайды екенмін. Прикинь, осы ойын дәл қазір ютубта хит екен. Жоқ, барлығы түсіріліп жатыр, бірі пәленбай просмотр, көптеген адамдар көріп жатыр, білмеймін. Сол мен де ойнап көрейінші деген екенмін, сөйтсем осындай ойын екен. Жалпы маған бұның ең ұнағаны, қараңыздар, былай жасай алады екенбіз. Мен үйімді бүйтіп қамап кетемін. Вот үйім, үйіме ешкім кіре алмайды, менің мына ұрлаған заттарымды ешкім ала алмайды. Вот мен сол кезде мына ашық тұрған есікке кіріп, мен олардың заттарын бүйтіп алып, ұрлап, үйіме апарып қойсам болады екен. Маған осы жері ұнады. Және маған ұнаған жері, бүйтіп ұрасың ғой, мысалы, мынау келе жатыр ғой, бүйтіп ұрсаң, мә, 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 мә деп ұруға болады екен, мә, мә, мә деп ұруға болады екен. Осы ұратын жер ұнады. Менде 294 долларым бар. Енді қараңыздар, мен тағы да қазір ақшаның бәрін алып шығайын. Менде уже көп, иә, көп, өте өте көп ақша, өте көп ақша. Қараңыздар, 2000 доллар. Енді мен түсінбейтінім, жарайды, мен ақшаны жинап жатырмын, ұрлап жатырмын, мына жақтан бірдеңелерді алып, мына жаққа әкеліп жатырмын, базар жоқ. Бірақ мен ары қарай не істеймін? Мысалға, мен үйімді жаңартамын ба или басқа зат сатып аламын ба? Мынау не, мысалы? Фьюз, зона сбора дейді. Мынау не? О, машина, возможно. Мынаны түсінбеймін, оны кейінірек түсіне жатармыз. Мынау не? Магазин. О, о, бәсе, міне, маған осындай зат мынау керек. Пружина сатып алдым. Мынау не? Пружина. Пружина мен не істеймін? Мен ұрам ба мынаумен? Ей, сірімтік, есалла, мына менің шошқамды алып кетіп бара жатыр. Шошқама нені? Құры бар, құры, құры. Неге ұрылмайды? Неге ұрылмай жатыр? Неге ұрылмайды, достар? Неге ұрылмай жатыр? Мынау өтірік, мынау өтірік, мынау Roblox, ойнамай ақ қойыңыздар, өтірік. Мына қарасай, ұрылмайды, мен затын алып кетіп бара жатыр мынау. Украл твой лерели ралиламды ұрлап кетті менің балақайлар, бөпелер, менің лари-лариламды ұрлап кетті. Енді мына видеоны бір кішкентай балалар көретін шығар. Менің лари-лариламды ұрлап кетті. Мына жақта көп бар екен. Толпа ди феро, хобини пизанини. Давай сатып алсайықшы мынаны. Мен білетінім бір ғана ол тралалеро тралаланы ғана білемін. Мына ешқайсысының аттарының көбісін білмеймін. Так, мынаны, мынау 6000 дейді, мынау 2000 дейді. Вот өйстіп отырады екенбіз. Енді әрқайсысын қарап, айтпақшы, ақшаларымды қарап келейінші. Мынау ғой менің үйім. Ей, сірімтік, құры бар ешек, давай мен сені мынаумен ұрайыншы. Бері кел, бері кел, шыға алмайсың, шыға алмайсың. Ұрлық түбі қорлық деген бар қазақта. Достар, ешқашан ұрлыққа түспеңіздер, ол өте жаман. Мынандай ойын болатынын білгенде, мен лучше барып GTA ма, бірдеңе ойнайтын едім ғой. А мен түсінгенім бойынша, мына жерде қайсы ең арзан? Мысалы, мынау 25 доллар ма? Давай мыналарды сатып жіберейік, сатып жібереміз, сатып жіберейік. Арзандарды сатып жіберейік те, қымбаттарын сатып алайық та. Қымбаттар бізге көп ақша түсіріп отырады екен. 5000-ға ақшам жетті. Давай 5000 сатып алайықшы қазір. Күте тұр, бауырым. Ей, ей, анау менің затымды ұрлап бара жатыр. Той, жап, жап. Блин, бір затымды ұрлап кетті ғой анау, қымбат затымды ұрлап кетті ғой. Ана жақтан зат сатып аламын ба или мына үйімді қорғап тұрамын ба? 500, 500 теңге не аламын? Давай мынаны сатып алайықшы. Тралала, тралала ғой анау. Тон, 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 сахур, тон, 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 сахур. Давай кірсек. Тон, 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 сахур. Так, так, не бар мына жақта? О, мынаны сатып алайық. Свинина, бомбардило, крокодило. Так, мынаған ақшам жетпейді. Давай, свинина, бомбардило, крокодило. Бұлар негізі, достар, айтыңыздаршы, бұл не? Жалпы тралелела, тралала, дентемини, капучино. О, балерина капучино 100 000 теңге тұрады. Блин, балерина капучино. О, жоқ. Ой, қайран басым. Роблокс, достар, менде балерина капучиноны ала алмай қалдым. Деп түсіретіндер. Мә, қызық ей. Қайсы еді, қайсы еді? А, мынау ғой. Бана камала. Бана камала. Бә, не, не тілдер мыналар? Вообще түсініксіз ғой. Стройға тұрыңдар, қайсыларың ең аз ақша әкелесіңдер, соны мен сатып жіберем. Так. Давай, мына, мына, о, мынау что-то ұнамай тұр, мынаны сатып жіберейікші мынаны. Оның орнына бір жақсы доход әкелетін бір 5000 теңге тағы бір қылық бар ма? Ойбай, ойбай, жап, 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 ұрлап кетеді қазір. Үйімдегі заттар. Ха, кіргің келді ма? Мынаны қарасай, ринка. Роблокстағы адамдар өте сұмырай екен, иә? О, давай мынаны сатып алайық. О, бандито бобрито. Давай мынаны ұрайықшы. Не, үйіме кіргім келіп тұр ма? Мә саған. Жоғал, ема ұшып кеткеніне қараңдар. Осы ұнады маған, өйстіп ұрып жүрген. Сұмырай. Капучино, ассасино, капучино, ас. Аттар немене, достар? Достар, кім қандай осындай білмеймін, аттар не деп атайды жалпы. Кім осындайды көп біледі, соның бәрін комментария жазып кетіңдер. Ассасино, пассасино. Айтпақшы, Ассасин Крид дейтін ойын бар, соны ойнап көремін мен. Ассасино, пассасино. Бауыр Геймс, Сауыр Сеймс дейтін бар ма? Мынау тизизи, сірімтік. Бауыр Геймс, Тауыр Деймс дейтін бар ма? Бауыр Геймс, Тауыр Деймс. Ондай жоқ сияқты, иә? Жақсы, достар, онда ондай жоқ екен. Бауыр Геймс дейтінге лайк басып тіркеліп отыра беріңіздер онда. Так, тағы не бар? 20 000 доллар жетпейді. 2000 доллар, 10 000 долларлығы бар ма? 10 000 доллар. 11 000 доллар бар ма? 11 000 долларға сатып алдық дейтіндей. Хопа, кім кіргісі келді? Сілімтіктер. Ха, мынаны кіргісі келді. Сілімтік жоғал бар үй жағымнан. Опа, мына 16 000 долларға не жетсе? Опа, мынау жетеді екен. Как раз 15 000 доллар. Кел, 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 жаным сол жаным. Мынау не мынау? Голд. Голд дейді, алтын дейді. Бір бір пат немене? Бір бір патат патапим. Фататина, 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 фатата. Все, достар, мен ловушка сатып алдым. 1, 2, 3, 4 ловушка. Мына қоя аламын ба мен? Ойбай, ойбай, жап, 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 жап. Все. Так, ловушка. Так, оны сыртқа қоймайын. Мына ішіне, іштеріне қойып тастайын. Аха. Так, мына жерге қойып тастайын. Так, мына жерге қойып тастайын. И мына жерге қойып тастайын, иә? Пока нормально, нормально. Ема, біраз ақша істеп салыпты ғой мыналарың, е? Ема. Мынаны өзім салам ба? Ема, бізде 27 000 доллар, и бізде жаңа екі қонақ қосылды. Та-та-та-та-та, сахур, та-та-та-та. Так, мынау триппи троппи, триппи троппи. Так, триппи троппи, нобини, пизанини. Пизанини. Бір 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 паттапип. Ананы капучино мамбардидосын ұрлап кетсем зор болатын еді да, е. Капучино мамбардидо, капучино мамбардидо, капучино, ұрла, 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 ұрла. Жоғал, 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 кет бар. Блин, қалай шығамын енді? Ой, блин. Папуднина, паминина. Ей, менің үйім не болып жатыр? Мен шығар. Мен шығар тез. Е, мен үйім ана қорғаныс кетіп қалды. Өлтірші мені. Мә, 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 мә. Все, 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 все. Так, 28 секунд. Блин, мен үйімдегі заттарды алатын болды ау. Ондай менде де бар сірімтік. Беркеш. Дәу шапалақпен жабыстырып жіберейін. Мә. Мә. Ай, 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 аяғым, аяғым, ойбай ай. Поймайны. Ұрлап жатыр менің үйімдегі затты, ей! Бандитомды алып, бандитомды алып кетті. Ей, сірімтік! Анау таңдап жүр ғой анау. Ешек. Бандитомды алып кетпекшісің ба енді? Мә, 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 сірімтік, мә, мә. Өліп қал, мал, ешек. Мә, саған мен немді алып кетті, мен бандитомды алып кетті ғой. Давай мынаны лилери лайрасын. Бізге сатып алайық. Достар, мынау тым түрлі түсті екен ше, мынау әлем. Жаман көзімді ауыртып жатыр. Мына жақта қызыл, жасыл, Мынандай детский ойыншықтар болады ғой, сондайға арналған бір цветтер сияқты. Мынандай көзімді ауыртып жатыр жаман, әртүрлі мынандай ауырып кетеді. Ема, сонда менде, қараңдар, бір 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 патамин бар, триппи троппи бар, та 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 сахур бар, нобини пизанини бар, бір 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 патапим бар, мысал мысалда капучино ассасино бар, бонесса амбалабу, талпа ди ферро, лир лир лар лир, тун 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 сахур. Қараңдар, достар, сендерге бірдеңе айтайын: мыналардың тілдері тым түсініксіз. Сендер не айтып жүргендеріңді өздерің де білмейсіңдер, сендер кішкентай баласыңдар әлі. Сондықтан бұндай ойынды, бұндай көптеген онша емес затқа қызыға бермеңдер. Жоқ, шын айтамын. Мысалы, қараңдар, мысалы, мынау бір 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 пататим не мынау? Бір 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 пататим. Оданша өзіміздің қазақшамызды жасап алайық. Мысалы, жасыл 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 бәлем арқаңды қасыл деген сияқты бірдеңелер, білмеймін, ойдан табуға болады ғой жалпы сондай. Әйтпесе бұл өте жаман, бұл сенсация. Мен Қазақстанды, Қазақстандағы балаларды қатты не қыламын, қатты жаным ашиды осындай. Е, мынау, мысалы, не мынау, мысалы? Тым түсініксіз. Менде 100 000 долларым бар, маған қызық емес, өйткені 100 000 доллар. Вау, кап, ай, жетеді екен ғой мен. Капу, ема, кел, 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 капучином. А то тұра тұр, тұра тұр, сатып жіберейін біреуін, любой біреуін сатып жіберейінші. Так, қайсы? Мынаны сатып жіберейінші. Капучино жоқ, капучино, капучино. Опа, ұстап алғансың ғой капучиноны. Достар, біздің арнада тағы да бірнеше ойындар шығады. Мысалы, GTA жаңадан шыққан, жақында Киберпанк ойынын түсірейін деп жатырмын. Киберпанк, ойлаңыздаршы, қандай керемет ойын. Сондықтан каналдан алыстамаңыз. Е, ұрлайсыңдар ма, ұрлай беріңдер, маған дым қызық емес. Сіздермен болған мен бүгін, Бауыр Геймс арнасы. Осы уақытты, өмірлеріңіздің уақыттарыңызды бөліп қарағандарыңызға мыңда бір алғысымды білдіремін. Және де, достар, біз сіздермен қоштаспаймыз, жай ғана келесі кездескен. Және өз ойларыңыз туралы, осы ойын туралы өз ойларыңызды айтып кетіңіздер, өз ойларыңызды. Ұрла, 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 ешек! Мә, ұсталып қалдың ба, ұсталып қалдың ба? Мә, мә. Все, жақсы, сіздермен болған мен, Бауыр Геймс арнасы. Давайте, аман сау болыңыздар.